чтобы не стать жертвой мошенничества, да, в приложении e.gov есть такая услуга. Добровольный отказ от получения займа. Соответственно, если вы подключите эту услугу, то мошенникам намного сложнее будет оформить уже банковский займ. Алаяққа кез болған Ирина Долгановаға e.gov арқылы несие рәсімдеуді бұғаттауына тура келген. Оған жуырда біреу хабарласып алдағысы келіпті. Сізге сырттай қарыз рәсімдегелі жатыр деп дербес деректерін сұратқан. Бұдан секем алған әзік жанды уақытында дұрыс шешім қабылдаған. Вам код приходил, я говорю, ну пришел. Питан сайыл хабарласып телефонға келген кодты сұрадым. Мен оған мұны ешкінге айтуға болмайды деп разылу тұрғанын айттым. Ол айтқаннан қайтпай тұрып алдым. Қазір банкке барып, бүкіл мән-жайды анықтайым деп жауап қаттым. Тұтқанның ар жағындағы алаяқ мұны да телефон арқылы білуге болады дедім. Телефон арқылы рәсімдеуден бас тартатынымды айтып, тұтқанына қоя салдым. Сөйтіп Ирина Долганова біреудің нұсқауына сенбей, ақшаны резервтік шотқа аударудан бас тартқан. Өзі банкке барып, ешқандай операция жасамағанына көз жеткізген. Интернет-алаяқтың алдын алудың негізгі амалы несие рәсімдеу қызметін бұғаттау дейді полицейлер. Яғни азамат банктен қарыз алудан ерікті түрде 6 айға бас тартады. Тәртіп сақшылары қандай да бір органның өкіліміз делінген қоңырауға сенбеу қажет дейді. Дегенмен біреу қосымша орнатып қаржылық операция жасауға мәжбүрлесе, бірден әңгімені доғару керек. Мадина Қаби, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.